Бәріңе сәлем, достар. Бүгін мына ойынды ойнап өтетін боламыз. Қасымда менің баяғы сенімді серіктесім Ясмина. Ясин, привет! Қайдасың? Мен отам. А, міне, секіріп секіріп міне жүрген. Міне, жоқ, мына Так, осы жерден отамыз. Ясмина маған жолды көрсетіп отырады, мен сол Ясминаның артынан жүре беретін боламын. Так, таңдау керек, мынау ма? Мен, Розовыйға кеттік ал. Давай розовый, давай. А! Ой! О, достан да атасақ. О, дос, Мәссаған. дос, мам, дос. Керек секіріп. Оңай. Қаяқтасың? Опа, опа. Ойбай! Заварды қуаттесің бүйтіп, аяғын сынып. Опа. Мәссаған, ну неге болып қала берді қайта қайта? Мен қатты секіріп. А, мен оқан байқамай бастым, мам. О, мен өттім. Меня подожди. Давай, Ясмина, секір. Кеттік. Бақама, давай жылан бар. Қайсысы қайда? Ол зат. Давай жыланға кеттік, а? А? Қайсысы ол жылан? Қызыл ма? Мына қызыл. Ал, Давай. кеттік, ал. Давай. Сосын не болады? Нормально болады. О, Нет, не нормально. Мам, не нормально. А! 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 Қашу, қашу. А! Анадан қашып кете алмаймын ба, не? Иә, қашамайсың. Мен Мә, еш таңдау жасамаймын тұқында. Мен ойладым жылан деп. Ну, пока странный был. Давай, мам, давай. Ал, кеттік. Ну, ну, здесь, ну, маю. Ой, өліп қалдым мен Ну, тағы. маю свет. Мен барайын. Мам, мен сені күтемін сол жерден. Мына жерде бір балдар жүр, мен қасымда неғып жүрген білмеймін. А? Жағаласып бір балдар жүр, неғып жүрген деймін. О, олар бүйтіп сүрін деп жүр ғой. Бір Ой, Ой, өттім. өттім бе? Қайдасың? Көкке кеттім, мам. Көкке кеттің бе? Кеттік. Я, баққа. Нормально. Нормально ма көк? Я нормально, қарасай. О, кеттік. Нормально. Голосование: поцелуй лягушку дейді. Ой, Кәдімгі мама, жерде қоян сақтап. О, маған қоян деп айттым. Давай. Қаяққа? Төменге. Содан анау паркурдан өту керек. А, кішкене өкетті. Так. Мына жерде нормально қуып кетті. Ой! Болып қалдым мен тағы да. Кубик. Давай, мам. Давай, давай секіресің ба дейді. Ай, мен неге өзімнің жабыққаным мен? Мам, ти басыла? Сені басыла деп ойлап қойсам. Давай, давай. Мам, давай. Мә? Сен неге бастың? А. Опа, опа, оп, опа. Наконец-то, мам. Нас мені көр. Мені көр сол жерден. Мен жоқ, енді үсіп. Да, мам, қайда? Үсіп. А, неге мен құлап кеттім? Қайтадан шығамын. Мам, сен қайтадан. Мам, сен көтерілдің бе? Мен көтеріліп кеттім. Сен қайдасың? Мен кет, анауған құлап кеттім. Жоқ, мам, Ал, мажит, кеттік. Мажит, ода. А, ана жоғарысында тұр екен ғой. Человек паук и железный человек дейді. Жасылға кетіп қалды ана. Ол жасылға? Біреу жасылға кетіп қалды. Иә, қандай ол? Айтады. Бала ма, қыз ба? Мам, Ау. бала ма, қыз ба? Мә, бітті. Нет, мен құлап кеттім, мам. Мам, мам, маған синий. А, мен бір артынан қуып жүр. Өтіп жатады. Значит, человек паукқа бару керек, достар, бұл жерде. Иә, Потому что анаған барғанда уж. Өте туамыз. Человек паук дейді. Мажиттік сақал қойындау болмайтын сала. Ал, кеттік. Даже. Мәссаған. А, мен өтіп қалдым. Мам, даже. Так, кеттік. Қиын. Мама, қиын. Сайтте жүре ма? Онда. Қайсысын таңдаймыз? Мен онда. Дождь из зефира. Ей! Дождь из зефира, дождь Skittles дейді. Қайсысын таңдаймыз? Давай Skittles. Бар, ал. Тексеріп қайт. Да. Бұл. О, дос! Кеттік онда. О, дос. О, дос. Мам, оны баспай қой, өзі кетеді, мам. Ха, мамды жетіп жетейік, ну. Айт. Задние комнаты нуждаются в ваших голосах дейді. Қалса? Первый выбранный вами слайд засчитывается как ваш голос. Так, мам. Аяқ па, онда қол ма? Қайсысын таңдаймыз? Давай. Қолға бар шеш. Да. Енді қол заман болып тұр, мынау аяқ. Аяққа бар онда. Аяққа барамын. Тексеріп қайт. Тексеремін. Нормально ма? Жоқ. А, онда кеттім, мен қызылға барамын. Е, мені күт. Жоқ, күтпеймін сені. Туалеттен сақат тебей туалеті. Мені күт. Давай, кел. Мына қолға кіреміз екеуміз. Давай. Сосын кеттім. Қайдасың? Кел, міне. Кеттік. Жоқ, розовыйге. Розовыйға керек. Давай. О, мында жүр деп тұр. Мында жоғары. Тупик қой. А! Қайда? Мен қайда кетіп қалдым? Мам, мына жерде тесік бар. Сөзіңге түс дейді. Даже түс. Опа, О, наконец. кеттік. Азы нормально емес, бағана не. О, Диман. Отдыхаю. Мам, смотрите, үлкен, үлкен өмірге барғанға тез жетемін. Өмір бар. Бағана өттік қой мына жерден. Иә, өтті. Алюбия әлі. Так, қайсысын таңдаймыз? Так. Саба ма, кофта ма? Что было бы хуже дейді? Носить мокрый свитер, Мен саба деп ойлаймын. носить мокрые джинсы дейді. Нет! А, вот, вот. Джинсыға барамыз ба? Жоқ, иә, джинсы. Розовыйына барамыз. Апану! Ей, ой, өтірік соқтың ғой сен. Ё-моё, өтірік алдап кетті мен. Аду, аду, бую, аду, бую. О, мен өтірік аду, бую. Мә, шашып жатыр бір. Мә, өтіп жатыр мен. Саба, ла, сабамен түседі ғой. Кеттік. Көгіне. Давай, қайтадан мындан шығамыз. О, мажы қиын саған. Опа, о, вот. А, мен кірия. Ой, оқам. Мам, мам. О, наконец-то. Мен где я? Кеттік. Я где я? Нашла меня? Что было бы лучше дейді? Дышать под водой, лететь по воздуху дейді. Судың астында демалу немесе аспанда ұшу дейді. Қайсысын таңдайсың, Ясмина? Мен ойынша мен розовый таңдаймын. Сен көкке. Давай, ол сен розовыйға кетесің, мен көкке барамын. Я давай же. Кеттік. Ой, мен қателестім. Я. Мен қателестім, мен қателестім. Мам, оған баба Would you please shut the қазалады. door? Бітті, бітті, бітті. Кеттің ба сен? Я. Қазір. Мен о, мажиде. Мажиде. Значит, лететь по воздуху дегенді басамыз. Я. Адам ұшпайды ғой. Мам, адам ұшпайды ғой. Соған, а, по логически не да сонда? Мам, мені нади тауласаң. Қайдасың? Мә, так, достар, Ясмина тығылып қалды дейді ғой. Ал Давай. Ясминаны іздейік онда. Да. Ясмина тығылыспақ ойнаймын дейді. Мен тығылып қаламын. Вот, мен тығылдым. Мен ұнады. Маған жерде тесік бар ғой, ана жерде көрсетіп тұрған сол жерде ме? Ой, маған да сондай түсті. О, о, давай да біз қастырғылам бамадым. Қайдасың? Ал мынаны өтейік, ал қайсысы? А мен адам деген. Мен сол жерде. Соған кеттің ба? Иә. Ана Машина. Мама мені тауып алады. Тез- Опа! Мені тауып алады. Бүйтеді. Бүйтеді. Қайын ба? Әжеге өтіп кетемін. Өттім. Өттім. Енді ары қарай жүреміз. Мен тығылып қалдым ішінен. Ясмина әлі тығылып жүр. Иә, мен тығылып қалдым. Не істеп көттім? Мам, мен О, мәжиде. А, тисе кетпеді. Ясмина міне. Сосын сен таңдайсың. Мен Ал енді таңдаймын. қай жаққа барамыз? Мен білемін мәжиде. Бұл жаққа ма? Ойбай. Опа! Так, Мен Давай. таңдаймын ғой. так, очень быстро. О, Мынау дейді мынау. По-настоящему сильнее дейді. Я сильнее. Я ти, а ну вон бар. А, я пошла. Не, қате ма? Қате. Кеттім онда, мына жаққа барамын. Мен мен ұятым ұнамайды деп. То, мынау паркурдан тағы өтуге. Так, мам. Мені көріп сол жерде. А, мен тұра алмаймын. Енді ары қарай қиын болады анау паркурға. Мам, сен ұтамайсың паркурға. О, кеттік ал. Так, Ясмина маған өткізіп берді. Енді кеттік. күлген Так, ба? хорошие новости дейді, плохие новости. Қайсысын таңдайсың? Мен классу. Давай сен ануған. Баста, секір. Да. Мен бар. Арыға барамыз. Қате ма? Қате емес қой. Ай! Қате емес қой, мам. Мен қателестім. О, мен, давай мен тығылып қаламын тағы, мам. Мам, мен тығылам. Кеттік ал. Значит, мына розовыйға барамыз. Хорошие новости. Иә, мази, мен көріп тұрмын ғой. Бәрінде көріп тұрады. Қай жаққа болады мынау? Ду. Сен анау тесікке кет. Тесікке өту керек шығар. Иә. Песенге кетіп қаламын. Ну, ба, ой, қандай қиын испытай. Мәссаған. Ясмина, сен ба мынау жүрген? Иә. Сос кеттім. Саған, мәссаған. Жаяу жүр мазиден. Достар. А мама мазиден ұтамайды. А өткір. Өткір. Давай жүр. Ой, мазиден. Ну, тише. Ой, мазиден. Жоқ, кетеді. Бізде жазу тұрады. Жазу. Түсеміз ба? А давай жүр. Мам, давай доқ кете. Мынау дейді. Доқ. Қайсысын таңдаймыз? Мен қызыл таңдаймын, сен сары. Сокер, футбол дейді. Жоқ, мен сары. Сарыны таңдайық, сарыны. Иә, сен қызыл таңда. Е! Мен сен қызылды таңда. Сарыға кеттім мен. О, дұрыс екен сары. На. Күшті. Жоқ, ясың. Кетейік, мам. Ке, мажетен боламыз. Кеттік, Ясмина. Даже Жүгір, Ясмина. Ойбай! Мазер, лазер. О, Мам, сен точно. Ой. Әке, лазердан өте алмайсың ғой. Так. Ей, не.